Так, бүгінгі тақырып бізде электр тоғының жұмысы мен қуаты. Электр тоғының жылулық әсері джоуль ленц саны. Енді жалпы тоқ дегеннен қазақша бізде ағын ғой. Ағын болғасын, ол жерде тасымалдаушы күш болады міндетті түрде, иә. Тасымалдаушы күш болады. Қандай да бір бөлшектер қозғалыс жасайды. Жалпы бізде өткізгіштің ішінде нелер қозғалады? Кішкентай бөлшектер, электрондар қозғалады. Мысалға металл болса, сұйық болса, сұйықтарда жалпы тоқ тасымалдайтын оларда иондар дейді, сондықтан зарядталған бөлшектер иондар қозғалады. Ал енді жартылай өткізгіштер болса, жалпы өткізгіштер деген осылай жалпы түрге бөлінеді, әртүрлі. Жартылай өткізгіште ол жерде электрондар және кемтіктер дейді. Кез келген жағдайда, яғни бізде зарядталған бөлшектердің қозғалысы болады. Мысалы, мынандай бір ең ішінде қозғалып бара жатыр дейік. Мына өткізгіштің іші болсын. Ішінде өткізгіш неден тұрады? Әрине, ол атомдардан, молекулалардан тұрады. Кез келген дене зат, иә. Осының ішінде мінезде мен электрондарды салып қойдым, металдың ішінде болса, мысалы электрондар мынандай қозғалыс жасап жатыр. Қандай да бір орташа жылдамдықпен қозғалып жатыр. Қозғалыс кезінде не болады? Бұл жерде қозғалып жатқан электрондар құбырдың ішінде ешнәрсе жоқ, құбырдың ішімен қозғалып жатқан жоқ, иә? Бұл жерде ненің ішінде қозғалып жатыр? Жалпы мынандай бізде нелер бар дейді. Ішінде атомдар бар заттың ішінде. Сонда электрондар қозғалып келе жатқан кезде не істейді? Қозғалып келе жатқан электрондар. Осы атомдармен соқтығысады арасында. Ол келе жатыр электрон дейік. Плюс заряд болсын, минус заряд болсын. Минус зарядпен ала берейін, жақсы ма? Келе жатыр жылдамдықпен, келіп мына атоммен соқтығысады. Соқтығысу өзінде не болады? Өзінің энергиясының бір бөлігін мына кристалдық торда орналасқан түйіндерді орналасқан атомға береді. Атом соққанда ары бері не істейді? Атом әрине ары бері қозғалмайды, бірақ орнынан тербеле бастайды неде. Ол тербеліс бұлардың бәрі бір бірімен байланысқан ғой. Мынаның тербелісі ол мынаған беріле бастайды жайлап. Ол мынаған беріле бастайды тербелісі. Тағы да келіп біреуін соқты, ол тербеле бастады дейік, иә. Ол мынаған беріле тербелісі мысалы. Жайлап жайлап бір біріне тербеліс беріле бастайды. Осының салдарынан жалпы тек қана бір электрон емес, көптеген электрондар ғой мында келе қозғалып жатқан, иә. Солардың бәрі қозғалып келіп белгілі бір жерде мысалға тимеуі мүмкін, қозғалып келе жатып, иә. Келіп басқа біреуін соғуы мүмкін. Оның белгілі бір өзінің еркін жүру жолы болады да орташа. Осының салдарынан электрон өзінің энергиясының бір бөлігін неге беріп отырады? Кристалдық тордағы атомдарға беріп отырады. Біз мына жақта біз мынандай ненің ішінде өріс бар. Мына бағытта орналасқан мысалы өріс бар. Не өріс? Өріс тарапынан неге электронға күш әсер етіп отыр? F тең болады Q көбейтілген E деген формуламен анықталады. Сондықтан да үдемелі қозғала бастайды, келіп соқтығысады, энергиясын жоғалтады, атомға береді көп бөлігін. Қайтадан үдемелі қозғала бастайды, қозғалып қозғалып барып келесі атомды соғады. Өстіп жаңағы өздерінің энергиясының бір бөлігін не істейді? Атомға беріп алады. Атом тербелісі арта бастайды. Тербелісі артты деген сөз не деген сөз ол? Оның температурасы өсті деген сөз. Температурасы өстіп мынау өткізгіш не істей бастайды? Жайлап температурасы көтеріле бастайды, қыза бастайды былайша айтқан кезде. Міне осы бізде
энергияның бір бөлігі сонда неге айналып жатыр? Жылу ішкі энергияға айнала бастайды. Жалпы ток тасымалдау кездегі электр өрісінің істейтін жұмысы бізде мына формамен анықталады. А тең Q көбейтілген U деген. Оны біз алдында қарастырғанбыз, е? Жалпы кез келген Q зарядты тасымалдау кезіндегі өрістің істейтін жұмысы A тең Q көбейтілген U-ға тең. Енді бұл жердегі тасымалданушы заряд бізде Q-ді қалай тапсақ болады? Біз ағын кезіндегі ток күші I болса, T уақыт бойы ол жерде жаңағы сол Q заряд тасымалданған болса, онда Q тең болады I көбейтілген T. Демек онда бізде жаңа ток көзінің істеген жұмысы Q A неге тең болады? U көбейтілген I көбейтілген T деген формула аламыз. Мынау бізде ток көзінің өткізгіш бойымен заряд тасымалдау кезіндегі атқарған жұмысы осылай анықталады. Енді кез келген бізде мынау кедергі болсын, иә, осының екі басында кернеу бар дейік. Нан бойымен өтіп жатқан ток бізде I болса, нан кедергісі R болсын, нан екі басындағы кернеу бізде U дедік, иә. Онда осы мынаның түгі осы заряд тасымалдау кезінде істелінген жұмыстың формуласы мынандай формула болса, онда мен былай жазсам болады. U екіншіден неге тең? I көбейтілген R омын заңына сәйкес. Орнына келіп қойсақ не шығады? A тең I квадрат R T деп те тапсақ болады. Е? Жалпы есеп шығару кезінде. Немесе I тең U бөлінген R-ға тең. Онда A-ны мен қалай тапсам болады? Мынаның орнына U бөлінген I-дің орнына U бөлінген R-ді қойсам, U квадрат бөлінген R T шығады, е? Жалпы токтың жұмысын осылай тапсақ та болады. Мына үш формуланың кез келгенін қолдансақ болады. Осы жерден бізде жалпы қуат деген ұғымды алсақ болады. Қуат жалпы ток көзінің қуаты неге тең? Қуатты мына жерде P деп белгілейді. Қуатты білеміз біз, жалпы N деп белгілеп едік қой неде механикада. Электр несінде бұны P деп белгілейді негізінен. Жалпы қуат бізде A бөлінген T-ға тең. Осы жерден мен мынаны бөліп жіберсем, онда мен қуаттың формуласына, токтың қуаты қандай формуламен анықталады екен? P көбейтілген I деген формула. Немесе одан басқа P тең, жалпы есеп шығару кезінде біз мынаны қолдансақ та болады. U-дың орнына I көбейтілген R-ді қойсақ, I квадрат R болады. Және I-дің орнына U бөлінген R-ді қойсақ, U квадрат бөлінген R деген шығады. Яғни біз қуатты мына үш формуланың үшеуімен де шығаруымызға болады. Мынау токтың қуаты деп аталады ағын қозғалыс кезіндегі. Так, енді так, жалпы мына жерде бізде электр өрісінің салдарынан мәңгілік ток өте беру мүмкін емес, ағын бола беру. Енді бізде электр өрісі мысалы бір жақтағы потенциал жоғары, бір жақтағы потенциал төмен болады ғой. Оны әрқашан солай ток тасымалдану кезінде потенциал төмендей бастайды. Мына жақтың потенциалы азайып, мына жақтың потенциалы көбейе бастайды, сөйтіп бір кезде ол не істейді? Тоқтайды. Енді мен токтың өту құбылысын мен былай салыстырсам болады негізі. Мысалға мында бір жаңағы ыдыс бар дейік. Иә? Мында бір екінші ыдыс бар дейік. Екі ыдыс бар дейік. Екеуінің арасы қосылған дейік. Екеуінің арасы осындай қосылған болсын. Так, енді мына жерде бізде егер осының ішіне су құйып қойдық дейін, и мына жерде мен ортасын әзірге краникпен жауып қояйын. Краникпен жауып қойдым. Су өтпейтіндей пока. Иә? Мынаның ішінде су болсын. Су бізде мына жерде су деңгейі мынандай дейік. Так, екінші жақта су деңгейі ол төмендеу болсын дейді.
Su dengeyi ocakta tümünde ödük. Yine de kranik taş versek ne olur? Әрине мына жақта қысым көп, иә? Сол жағында. Қысым көп, мына жақта қысым аз. Олай болса, мына жақтан былай қарай не пайда бола бастайды? Су аға бастайды. Мына жаққа қарай су аға бастайды. Гранит ташқан кезде. Ағын пайда болады. Ағын күшін мен үйде алайын. Жа, ток күші деп отырған сол ғой. Иә? Ол неге байланысты? Ол мына екеуінің айырмасына байланысты. Мына екеуінің айырмасына байланысты. Мына екеуінің айырмасы не құрлым? Үлкен болса соғұрлым желді аш деп қояйын, иә. Соғұрлым ағын қаттырақ болады, иә. Өйткені жақтан қысатын күш көп болады соғұрлым. Сөйтіп бұл жүйеміз не істейді? Қай кезге дейін жұмыс істейді мынау жүйе? Ол тек қана екеу теңескенге дейін ғана болады. Екі деңгей теңескенге дейін. Бір жағының деңгейі жоғарылайды, екінші жағының деңгейі төмендейді, сөйтіп бір уақытта екеуінің деңгейі не істейді? Бірдей болады. Екеуінің деңгейі бірдей болады. Екеуінің бір деңгейі бірдей болғанға дейін ғана ол бізде жүреді да, осы процесс. Сөйтіп, так, қасында жауым. Мына жақ көтеріледі бізде. Міне, екеуі деңгей теңеседі. Осы кезде не болады? Осы кезде ағын тоқтайды бізде. Бітті. Ток болмайды ары қарай. Ток тоқтайды мына. Бізде ошы. Ағын. Ағын болмайды ошы. Так. Міне, яғни бізде ағын қай кезде болады екен? Тек қана бұл жерде айырма болған кезде тоқтайды. Ал айырма, деңгей айырмасы жоқ болады, значит ток нөл болады. Тура зарядтарда тура сондай. Пока бір жақта заряд көп дейік. Плюс заряд көп, ол яғни судың деңгейі жоғары болғандағы сияқты. Екінші жағында минус заряд дейік. Яғни ол жерде қозғаушы күш бар. Плюсте минусқа қарай бағытталған ішкі өріс болады. Сол ішкі өріс зарядты қозғай бастайды. Сөйтіп жаңа тізбектің бойында бізде ағын болады. Әзірге екеуінің айырмасы бар кезде. Мына жақта плюс заряд, мына жақта минус зарядқа не істейді? Мына жақ бір жағында жаңа мысалы өткізгіште, өткізгіштің мына жағында бізде плюс заряд көп шоғырланған дейік, иә? Мына жақта бізде не бар? Мына жақта минус заряд көп шоғырланған дейік. Минус зарядтар. Өткізгіштің бойында еркін қозғала алатын заряд болса, мына жерде еркін қозғала алатын болса, онда мына жердегі плюс зарядтар не істей бастайды? Мына жаққа қарай қозғала бастайды. Қозғала алатын болса, сөйтіп қозғалып қозғалып барып мына жерде минус зарядпен не істейді? Екеуі қосылады. Мына жаққа минус зарядпен қосылған сайын ол нейтрал болады. Мына жерде плюс заряд азая бастайды, өйткені кетіп жатыр ғой, иә. Мына жақта минус зарядтар азая бастайды, өйткені мына жақтан келген плюс зарядтар минус зарядпен қосылып нейтралданып жатыр. Сөйтіп бір уақытта мына жақта плюс заряд ағып ағып ең соңында бітеді. Ол плюс зарядтың бәрі мына жақта минус зарядпен қосылады, екеуі нөл болып қалады. Демек мына жерде ішкі мынаны тасымалдаушы ішкі күш болмай қалады. Соны біз сол тұрақты тоқтамас үшін не керек бізге? Біз осы жердегі мына екі нүктедегі потенциалдар айырымы мына жердегі көрдіңдер ма? Деңгей потенциалдар айырымы деп нені алып айтып тұр? Мына жақтың биіктігі мына жақтың биіктігінен жоғары болып тұр, иә? Осындай биіктік постоянно жоғары ұстап тұруыңыз керек. Мына жерде потенциал мына фи а нүктесінің потенциалы әрқашан фи б нүктесінің потенциалынан жоғары болып тұрғанда мына жерде бізде ток ағын болады. Ал енді мына жерде мен сол ағынды жоғары ұстап тұру үшін не істеуім керек мен? Не істеуім керек бұл жерде? Онда мен мында бір мотор жалғап қоямын. Мынау мотор деп қояйын. Су айдайтын мотор. Мотор шлангысын аламын, мына жерде шлангы жалғай. Бір шлангын мына жаққа салып қоямын былай. Екінші шлангыны мына жаққа саламын. Болды. Енді не істеймін?
Енді шлангымен суды мына жақтағы суды мына жаққа айдап тұрамын. Мына жақтан мына жаққа су келіп құйылып жатыр. А мен ол жерден шыққан суды не істеп жатырмын? Мотор арқылы мына жаққа айдап отырамын. Сонда мына мотор бізде жұмыс істеп жатыр да. Не істеп жатыр ол? Сыртқы мотор. Мына жердегі суды алады да. Мына жаққа құйып отырады. Мына жақтан суды сорып алады да, мына жаққа құйып отырады. Сонда бізде деңгей айырмасы не істейді? Постоянно ұстап тұрады. Мына деңгей екеуі айырмасы ұстап тұр. Мына жақтан су мына жаққа ағып келсе, ол алады да мына белгілі бір деңгейге. Суды сорып мына жаққа қайтадан құйып отырады. Өстіп екі деңгейдің айырмасын ұстап тұрады. Мынау бізде не деп аталады мынаны? Сыртқы күш қой мынау былайша айтқанда, иә? Мынау сыртқы күш. Күш көзі деп қояйын. Сыртқы күш көзі. Яғни мына жерде сұйықты мына жаққа құйып отырсаң, постоянно деңгейдің айырмасын ұстап тұрсаң, онда мына екі аралықта бізде постоянно ағын пайда болып тұр. Міне тура сол сияқты біз мына жерде не істейміз? Мына жаққа, мына жақтан зарядтар мына жаққа кетіп жатыр ғой. Сөйтіп мына жақтың потенциалы азайып қалады ғой. Сол потенциалды азайтпас үшін мына жақтан мен қайтадан келген плюс зарядтың бір бөлігін алып не істеуім керек? Қайтадан мына жаққа қайтадан құйып отыруым керек. Түсінікті ма? Мына жақта келген жаңа зарядтың бөлігін қайтадан мына жаққа толтырып отыруым керек. Сөйтіп мен әрқашан мына екі ортада потенциалдар айырымын ұстап тұруым керек. Міне соны мына жерде сыртқы қозғаушы күш деп атайды. Мына жерде сондай бір жаңағындай былайша айтқан кезде бір мотор керек болып тұр да, мына жердегі сияқты. Соны электр қозғаушы күш деп атайды. Электр қозғаушы күш. Жалпы біз есептерде оны уже суретін қарастырып жүрік. Ол не былай белгіленеді? Электр қозғаушы күш. Мына біздің кәдімгі жаңағы сотовый немесе басқа нелердегі аккумулятор батарейка деген бар ғой. Аккумулятор батарея. Міне сол бізде как раз сыртқы қозғаушы күш болып табылады. Оның белгілену былай болады. Мына жағы плюс дейді, мына жағын мысалы минус деп белгілейміз. Электр қозғаушы күш. Әрине бұның өзінің де ішкі кедергісі болады жалпы. Сол электр қозғаушы күш тізбектегі токты ағынды тұрақты туғызып тұрушы нәрсе. Бұны әрине алдыңғы сабақтарда айтып кеткенбіз, қазір жалпы мағынасын түсіндіріп жатырмын. Қалай болатынын, процестің қалай жүретінін. Енді сол сыртқы қозғаушы күштің жұмысы неге тең болады енді? Сыртқы қозғаушы күш тура мына жерде кәдімгі электр өрісі қалай жұмыс істесе, бұл жерде тура сондай. Бірақ қозғаушы күштің біз несін мынандай е деп белгілейміз ерекше әріппен. У деп кернеу қылып белгілемейміз. Бұнда өлшем бірлігі вольт, иә? Бірақ біз оны е деп белгілейді. Электр қозғаушы күші. Электр қозғаушы күші. Мына үлкен ЕКК деп белгілей салады. Енді электр қозғаушы күшінің жұмысы неге тең? Ол енді электр қозғаушы күші, электр қозғаушы күші е болса, онда оның ол да сол жаңағы бізге мына жақтан келген минус зарядты қайтадан плюске қарай мына жаққа жіберіп отырады ғой. Мынадан келген зарядты плюс зарядты келіп мына жаққа толып жатқанда алады да, оны өзі мына жаққа лақтырып тастап отырады қайтадан. Мына жаққа лақтырып толтырып отырады мына жерді. Сол лақтыру кезіндегі жұмысы ол да сол көбейтілген е болады. Егер оның кернеулігі электр қозғаушы күші е болса, соны біз куға көбейтеміз. Бұл электр қозғаушы күшінің істеген жұмысы, немесе оны е көбейтілген е т дейміз. Бұл сыртқы күштердің жұмысы деп атайды. Немесе бөгде күштердің жұмысы. Бөгде күштер деген сыртқы деген мағына, екеуі бір мағына. Енді келесі нәрсе бұл так, токтың қуаты туралы айтылды. Енді Джоуль Ленц заңы деген бар. Джоуль Ленц заңы деген бағана айтып кеттік, өткізгіштердің ішімен дене қозғалу кезінде атомдар мен электрондар соқтығысып пайда болады. Соқтығыс кезінде электрон өзінің энергиясын не істейді? Атом тербелісіне беріп отырады да, сонда мынау өткізгішіміз не істей бастайды? Жылый бастайды. Температурасы, ішкі энергиясы арта бастайды. Сөйтіп мынау температурасы тоғ өтіп жатса арта береді, арта береді, арта береді, бір кезде балқып кетуі мүмкін да. Сол үшін бізде жалпы температура, енді мына бетке келген температура мысалы ауада орналасқан болса, ол сыртқа инфрақызыл сәуле түрінде немесе жалпы электр сәулелену арқылы және жылу өткізгіштік арқылы ол сыртқа шығып кетіп отырады. Сол кездегі жалпы ішкі энергияға айналған жылу мөлшері неге тең болады? Әрине ол осы токтың жұмысы қанша болса, токтың істеп жатқан жұмысы қайда кетіп жатыр ол?
Сол мынау жаңағы мына тербелістерді соқтығыстарды кезіндегі энергияның жоғалуына кетеді. Сондықтан біз екінші формуланы мынандай жазамыз. Не де бар ма екен? Так, көрінбейді ол жерде. Жазбапты ол. Бар сияқты. Q тең i квадрат rt деген формула ғой енді. Алдында жазып кеттім. Так, аты жазылып тұр, Джоуль линзасы деп. Келесі тақырыпта. Температура атап өлді. Жоқ, мына жақта жоқ. Мына жақта атын айтыпты да, бірақ несін жазбай кетті. Жарайды. В общем, жалпы бізде былай белгіленеді. Мынау жұмыстың несі? Куб. Мына жерде ағын пайда болса, сол ағынның әсерінен мыналар жаңағы тербеліс пайда болады да, одан жалпы металл қыза бастайды ғой жаңағы өткізгіш. Сонда бізде соның қызуы i квадрат rt деген формуламен анықталады. Бойындағы өтіп жатқан ток, негізгісі ток белгілі болса, онда оның бөлетін жылу мөлшері мына неге тең екен. Бізде мына электр қыздырғыштар бар, иә? Электр кипятильник токқа салып қоясың да, суға сала саласың, өзі қайнатып береді. Электр шәугімдер, иә, чайниктер. Соның бәрінің жұмыс істеу принципі сол. Жаңағы спиральдың бойымен ток өтеді. Ток өткенде оның кедергісі r болса, онда i квадрат r деген жаңағы қуат, жылулық қуат осындай бөлінеді бойынан. Сол жаңағы суды қыздырады мысалға. Міне осы арқылы біз жаңа электр шайнегімен суды қайнатамыз. Сол кездегі бөлінетін жылу осы формула арқылы анықталады екен. Мынаны Джоуль ленз заңы деп атайды. Джоуль ленз заңы деп атайды. Осы жылудың өткізгіштің бойындағы бөлінетін жылу мөлшері осы формуламен анықталады. Яғни енді осыған қатысты қазір бір есептер қарастырамыз. Енді мен жердегі есептерді қарастырып жіберейін. Так. Так, мыналарды алып тастайын. Нөмір бірінші есеп. Бізде ток көзі U 220 вольт дейді. Ол жерде T тең 5 минут ішінде шамдағы ток күші дейді. Бөлінген жылу мөлшері немесе энергия істелінген жұмыс. Бізде энергия деп тұр, иә? Энергия болса бөлінген жылу мөлшері деп айта салу керек еді енді. Так. 12 килоджоуль дейді. Яғни заряд тасымалдау кезіндегі жұмыс деп айтсақ болады, мына энергия деп тұрғанда, немесе сол шам тоққа сұққанда ол не істейді? Ол қыза бастайды, иә? Қатты қыза бастайды. Сол кездегі бөлінген жылу мөлшері немесе осындай болса дейді, онда оның бойынан өтіп жатқан ток неге тең? Q тең i квадрат көбейтілген r көбейтілген t. Орнына қоя саламыз, осы жерден i таба саламыз. I тең q бөлінген екінші формула бар бізде. Q тең a ой a деп қой. I u t. I u t деген бар, иә? Q тең u квадрат бөлінген r t. Айырмашылық жоқ, үшеуі бәрі бір формула ғой. Бір өткізгіштің бойында болса, ом заңы арқылы үшеуін қайсысын болсын жаза берсек болады. Мен соның ортаңғысын аламын. I-ді тап деп тұр бізге. Онда Q бөлінген не болады? U көбейтілген T болады. Орнына қоямыз, шығара саламыз. Енді кедергіні тап деуі мүмкін. Осы тізбектің кедергісі неге тең десе, онда мына үшінші формуланы тапсақ болады. R тең болады U квадратты бөлінген Q болады. Осылай таба берсек болады. Енді мына жерде нені тапсақ?
Q dediğimiz bizde 12 bölünge 220 kubitlik 5 minut degen 300 sekunde. Olsa koyam. Juk bu ne bulan? Na 2 0 men na 2 0'lı kıskartam. 1 0 men 1 0'lı kıskartam. Juk bu 4 bölünge 22. 4 bölünge 22 degen 0,18 amper şahı da juk bu. 5 minut degen bizde 300 sekund pa? Dur ko. Na jawab dur emes ko. Tak. 12 3'tü 300 sekundka bizde 4 çıkadı ya 4 de 22 olsak 2.12 1 de 8 ya çok dursun nerede cevabı kat durumda ya kilisi nomer 2 elektr kozgu bir de 2 trevüs her türlü dağıtıkken kozgaladı onların her kaysının kuatı ülken. Kaysının kuvvet ülken? Jılda mı? Elde bayağı olarak kozgalatının da. Törbüsünün kozgalası kederiksin. Bir de deyip septeğinde deyip. Şimdi kaysının kuvvet ülken deyip. Dari ne? Jılda mı kozgalatın? Kuvvetin formülası kan deyip. Ekinci den. F követilgen. V. Ya? Eğer olar jıldamlıklar bir deyip olsa. Tartu kışı. Bir deyip. Dey. Bırak bir oyun jol. Jıldamlık ülken bulur gari ne? Sonra kaysının jıldamlık ülken olsa. Sonun kuatı da ne boladı? Ülken boladı. Etken ekevine bir de tartu kuş getirip jatır deyip jepte o boladı. Şöyle. Sonu da kaysın jıldamdık ülken bolsa, sonun kuatı ülken boladı. Nomer 3. 96 amper bolganda elektr peşi 8 minut içinde mınanday energiya tutunadı. Peş spiralinin kedergisi deydi. Şimdi bu jerde tura jaŋa formula Q teŋ I kvadrat R T degen formulanı kullanırız. Üçüden ben R tavuğu. R ten Q bölüngen I kvadrat T. Orada koyasalımız. Q degen bizde 2200 mega 2.2 mega joule deydi. Mınanday boladı. Bölüngen. I kvadrat 6 amper deydi. 6'nın kvadrat köbütülgen 8 minut degen ol 8 köbütülgen 60. E? Sekund kaynaldıram mindet türde. Bu da şeyden taba salamız kajet nesil. Nomer 4. Tak. Elektr peşte jöndegin kezde onun spirali bastapkı uzunluktan 10%'ke kıskardı dedi. Peşte sol tüzbekke koskanda tutunatın kuatı. Nu, bizde elektr peşinin spirali uzun boldı deyip basında. Ya? Uzun bolsa R ne geten boğadı? R ten R көбөйтүлгөн L бөлүнгөн S. Мында L деген 5тин на ненин кедергинин узундугу. S дегенде бул көлдөнүн кыймасынын ауданы. Мына аудан бизде S болот, э? Так, R деген менчиктик кедерги. R осуган тең. Энди басында бизде аны биз ток көзүнө косабыз. Ток көзү деген негизи кернеу көзү деп айтса да болот. Ток көзү үчүн не тұрақтуу болот дейт бизде? Ток көзү үчүн U tek konstant bolat. Adette bizde misalga kündelikti koldan jürgen U kanca 220 volt degen. Bilesindir o ya? Ana kernew közü. Eki tesik bolat. Kez kelgen orusça rezetka deymiz go, rezetka. Rezetkaga tıgasın, tok közüne tıgasın, eki bası bar, e? Rezetka degen bar. Mınanda eki tesik bolat. Oğan biz jaŋa neni мынандай нен вилкасын табамыз. Вилка деп айтамыз, э, әдетте. Так. Осындай нен табамыз. Так, мынан бизде шнур ғой. Жа. Кез келген осы мына бізде мына біреу мына екеуінің арасындағы кернеу мына шыққанда, э, қанша болады? У 220 вольт болады. Немесе аккумулятор, аккумулятор болса У тең 12 болады. 12 вольт. Her türlü 127 voltlık neler bolat, 380 voltlık faza men fazanın arası bolsa. Sondan adette osu U konstant bolat bizde esteginde bolsun. Eger U turaktuu bolsa, birinci jağdayda biz tok közüne koşkan kezde tok közün jağı mınandai belgilei bereyin. Bulay belgilei bersem bolat. Birinci jağdayda koşkanda onun kedergisi R1 volt deyin. R1. Ya? Onda mınau bizde
Осылай белгілесем болады, немесе былай белгілесем болады, екінші. Негізі көп белгіленеді, былайынан да белгіленеді. Ана нақты электр қозғаушы күш дегенде, былай ток көзі дейді да, мында кернеу көзі дейміз, У тұрақты, иә? Онда мынаның бойында бөлінетін Q неге тең? Q. U квадрат ана бөлінген R1 көбейтілген тыны қолдайын. Біріншісінде. Бізде бұл жерде қуатты сұрап тұр ма, әлде Q сұрап тұр ма? А, тұтынатын қуат. Осы жерде қуат деген бізде P ғой. Жарайды. Қуатын жазайын. P 1 тең U квадрат бөлінген R1 болады. Енді мынау қызып-қызып негізі қысқарып үзіліп қалды дейік. Үзілді де ұзындығы азайып қалды дейік. Бастапқыда мына жерден бастап есеп бізде, иә? Бастапқыда өткізгіш ұзындығы L1 болған екен. Одан соңында қысқарып қалды. Соңында үзілді ма, немесе бір жағдай болды ма, әйтеуір қысқарды. Соңында 10%-ға қысқарды. 10%-ға қысқарды. Онда қысқарған болса, онда қанша болды? L2 0,09 L1 болып қалады. Иә? Ұзындығы 90% ғана алып қойды. Онда P2 неге тең? Біріншісінде, бірінші жағдайда бізде P1 неге жазып кетейін? R1 бізде Rho L1 бөлінген S. Онда орнына қойсам P1 тең болады. U квадрат S бөлінген Rho көбейтілген L1 болады. Мына бірінші жағдайда. Так. Соңында қысқарды. Олай болса R2 тең Rho L2 бөлінген S, немесе Rho көбейтілген 0,09 L1 бөлінген S болды. Онда P2 қанша болды? Тең U квадрат S бөлінген 0,09 көбейтілген Rho L1 болады. Немесе ол неге тең болды? P1 бөлінген 0,09. Немесе жуықпен 1,01 P1 болды. Яғни қуат не істеді екен онда? Спираль қуатын есепті артты. Қанша есе артты? 1 бөлінген 4,9 есе. Бір нөлден бір есе артты. Яғни спираль қысқарған қысқару салдарынан оның несі артып кеткен екен, иә? Так, номер 4-ші есеп бабы. Номер 5-ші есеп. 220 вольт кернеуге есептелген өтікті кедергісі R мынандай 10 болатын екі орамасы бар. Ажыратқыштың көмегімен оларды тізбектей және параллель жалғауға болады. Әр жағдайда үшін өтіктің қуатын есептеңдер. Бізде U тең 220 вольт кернеуі қосқан екенбіз. Екі кедергісі бар екен. Әр кедергісі 80,7 Ом дейді. Соның әр түрлі жағдай үшін кедергілерін тап дейді. Екі орама бар екен, иә? Бұл жерде үш жағдай бар. Ғой сонда. Біріншісі жеке қосу, одан кейін тізбектей және параллель қосу. Сол жағдайда қуаттарын тап дейді. Бірінші жағдай табайық. Бірінші жағдай бізде P тең бірақ несін қосамыз. U квадрат бөлінген R болады, иә? Ол тең 220 квадраты бөлінген 80,7 болады. Жуықпен тапсақ болады қазір. Ол кезде былай ток көзі бізде U ток көзіне бірақ кедергісін қосамыз. Бір кедергі бізде R, иә? Екінші жағдай. Ток көзіне қосамыз, екі кедергіні тізбектей жалғайық. Екі кедергі ғой бізде, өтіктің екі кедергісі бар. Так, мынау R, мынау R. Онда не болады? P тең болады. U квадрат бөлінген 2R болады. 220-ның квадраты бөлінген 2 көбейтілген
80'de 7 болады, иә? Өйткені тізбекте жалғанса, жалып кетеді, бізде R қосылған R-ға тең. Үшінші жағдайда бізде екеуін параллель жалғаймыз. U, мынау бізде R, R. Жалпы кедергі R жалпы неге тең болады? Параллель болғанда. R көбейтілген R бөлінген R плюс R. Немесе бұл жерде R бөлінген 2. Мына тізбектей болған кезде бізде R жалпы R қосылған R болады, иә? Сондықтан P мына тізбектей болғанда P параллель болған кезде U квадрат бөлінген R бөлінген 2 2 үстіне шығып кетеді. 2 көбейтілген 2 120 квадраты бөлінген 80'де 7. Енді мына жерде жауабына қарай салайын, есеп шығармай. 300, 600 және 1200 ватт дейді, иә? Ең көбі мына жер ғой бізде. Осы жерде 1200 ватт болады. 1200 ватт болады. Мынау бізде соның жартысы. Ол 600 ватт болады. Ал мынау болса ол мынаның жартысы. Бұл жерде 300 ватт болады. Міне осындай шама-шар екен. Соңғы есеп бізде мына жерде номер 6-шы есеп бізде. Номер 6-шы есеп. Көтергіш кранның электр қозғалғыш кернеуі 380 вольт дейді. U тең 380 вольт деген. Ток көзіне қосылған. Осы кездегі орамдағы ток күші 20 ампер дейді. I тең болады 20 ампер дейді. Егер кран массасы 1000 килограмм жүкті 20 метр биіктікке көтерілсе, массасы 1000 килограмм жүкті H тең 20 метрге көтерсе дейді. T тең 1 минутта. Онда көтергіш кранның пайдалы әсер коэффициенті қандай? Енді пайдалы әсер коэффициент берсе, есепті содан бастайық. Пайдалы әсер коэффициент A пайдалы бөлінген A толық. Иә? Көбейтілген 100%. Ну, пайызды мен ескермей ақ қояйын, просто немен шығара берейін. A пайдалы не істедік біз? Пайдалы жұмыс біз жүкті алдық та жерден қандай да бір H биіктікке көтердік. H биіктікке көтердік. Сол кездегі істелген жұмыс неге тең? H биіктікке көтердік. Әрине, оның массасы M, массасы M жүк. Онда істелінген жұмыс неге тең болады? Осын пайдалы жұмыс дейміз. Өйткені бізге қажет болып тұрған кран не үшін қолданып жатырмыз? Бір жүкті 1000 килограмм жүкті H биіктікке көтеру керек болып жатыр, иә? Сол біз үшін пайдалы жұмыс қой, иә? А пайдалы неге тең болады? MgH болады. Ол жұмысты біз білеміз, иә? Ауырлық күшіне қарсы жұмыс дейміз. Ол MgH-ға тең. Ал толық жұмыс не осы жерде? Осы кезде жұмыс істеген не бізде? Ол бізде электромотор жұмыс істеді. Оның бойынан өтіп тұрған тоғы I, кернеуі U болса, онда сол U көбейтілген I көбейтілген T деген формуламен анықтаймын. Сонда пайдалы әсер коэффициент неге тең болды? MgH бөлінген U көбейтілген I көбейтілген T. Міне осы бізде есептің шешімі болып табылады. Орнына қояйын. Тең болады. Так. 1000 көбейтілген 10 көбейтілген 20 бөлінген 380 көбейтілген 20 көбейтілген уақыт 1 минут деген 60 секунд, иә? 60. Осы жерден қысқаратындар қысқартып жіберейік. Мысалы 20 мен 20-ны қысқартайын. 0 мен 0-ды қысқартайын. 0 мен 0-ды қысқартайын. Не қалды? 100 бөлінген 6 бөлінген 38. 100-ді 6-ға бөлетін болсақ, жүкпен 17 шығады, иә? Жүкпен 17 шығады. 17-ні 38-ге бөлсек, жүкпен 0,48 дей шығады. 44 дейді ғой. 44 болмайды. Өтірік ана. Дәл. 16 жарым 38-ге бөлем. 38-ің жартысы 19 ғой бізде. 19. 19. 16 да 7.
gidiyor şey. Dur sonra aşağı dikin. Bilmiyorum. 4.44 dikini. 44% dikin sözüne işte. Faydalı sektör 44%. Arkaray. Bakınlıktan isimleri var. Sonra biraz karastırayım. Görünüp durması indirgi. Ben o kitaptan çıkaramız. Bak. Önce nuskan karıştırıp çıkayım. Nömer. Önce Dayak tok kuşu deyit. 3.10'dan 1 amper tok kuşu verildi. Kirnevi 12 volt. Maşinanın elektr şamı t 2 minutta kanday jumış jasay deyit. Jumış jese amen berilime. A ten boladı. I köbeytilgen u köbeytilgen t. Dayın formula. Oruna koyamız. Boldu şağat. Номерик. Электр шамының кернеуі берілген, тоғы берілген, қуат неге тең? У берілген екен, И берілген екен. Қуатын тап дейді, қуат тең бексіз. Қуат тең болады, У көбейтілген И. Орнына қойсақ, 60 ватт шығады. Мына жерде де қоя салайыншы бәрін, толық шығарсайын. Так. 360 abi. 3600. 3600 şart. Nömer 3. Elektr şamında tok kuşu i 0.6 amper. 124 volt kirnev közüne jalganган. Top gözüne. 2 minut kosanda tutunan elektrik enerjisi değil. Tura sonunda ise bir gün koyu. 2 minut. Enerjisi değil. Kuma. Ama. Berber. İ köbütülgen, U köbütülgen. Bu adette jümüş dese biz. Amen belgeliyimiz. Enerji dese. Bölüngen jılım ölçer turalı aydılıp tur. Sonunda men. Q dep belgeli verim. 4 cese. U ten 220 volt желіге қосылған электр пешін үстіне ыдыс қойылған. Ондағы су көлемі V ten 2 литр екен. Су бар, е? Так, 20 градус бастапқы температурасы T ten 20 градус Цельсий. Қайнау температурасын дейін жеткізу керек. Қайнау температурасы бізде T2 100 градус қой бізде. 100 градус Цельсийге дейін жеткізу керек екен. Электр пешіндегі тоқ күші берілген И тең 5 ампер болса нені тап дейді. Қанша уақытқа жетпейді. Т тең белгісіз. Бұл жерде пайдалы әсер коэффициент берілмеген. Пайдалы әсер коэффициент берілмеген болса біз оны 100% деп есептей береміз. Сонда бізде температурасын неге жеткізу үшін 20 градустан 100 градусқа дейін. Біз С су, М су, Т2 минус Т1 деген формуланы қолданамыз. Әдетте білетін формуламыз. С су бұл жерде білеміз 4200-ге тең. 4200 жоуль бөлінген килограмм градус Цельсий. М су неге тең? Ро су көбейтілген В. Бізде ол жерде 1000 көбейтілген 2 онның ол 2 килограмм су екен. 2 литр болса 2 килограмм ғой.
Тәгемсіз белгілі. Енді мынаған жылу қайдан келді ол? Әрине ол тоқ күшінен келіп отыр, иә? У көбейтілген И көбейтілген Т. Ол тең болады. С су, М су. Т2 минус Т. Болды үш жерден Т-ны таба аламын. Т тең. Орнына қоя саламыз. 4200 көбейтілген 2 көбейтілген 100 алынған 20 бөлінген 220 көбейтілген 5. Жуып қой қанша болады? 0 мен 0 қысқартып тастайын. 80 5-ке бөлсек 16 16 2 32 32-ні 42-ге көбейтеміз. В общем, шығарып тастайық. В общем, осы жерін сандық мәнін таба саламын. Так, сопа. Altı yüz on bir sekund çağırdı. Altı yüz on bir sekund, cukun on minut daha koy sende. Nömer besin çeşit. Kuatı 600 watt elektr. Na besin çeşit, na besin çeşit bir gün bu bizde. İki yıl kurtun dedi. Ya, na altın çeşit. Kuat 600 watt dedi. Poten 600 watt ekin. Massası 2 kilogram suydu. Dur oksas hesap olma ya. T1 20 gradus Celsius'dan T2 100 gradus Celsius'a deyin kızdırışı. Faydalı sirkaç için 80 payız ekin bu yerde. 0.8. Tak, neyin tap dedi. Қанша уақыт қажет? Тура соған ұқсас, бірақ бұл жерде пайдалы сыр коэффициент берілген. Енді пайдалы сыр коэффициент берсе, содан бастаймыз. Енді бұл жерде қыздырып жатқан жылу мөлшері болғандықтан Q пайдалы бөлінген Q толық дейін. Q пайдалы не істедім мен? Ол С су, М су, Т2 минус Т1. Q толық дегеніміз бізде қуат берілген, значит, қуаттың уақытқа көбейтілмесі. Орнына қоя саламыз. Это тең. С су, М су. Т2 минус Т1. Бөлінген. Бұл көбейтілген. Үшін уақыт тауып аламын. Орнына қоя саламыз. Шығады. Бірден орнына қойып есептеп жіберейін, жақсы ма? Мың төрт жүз секунд шығады. Төрт жүз секунд. Алтыншы есеп. Мұнай шам берілген екен. Төртінші шамның тұтынатын қуаты дейді. Нерден ағып атқан ток қанша дейді? 6 ампер дейді. Мынау бізде әр бір. 9 ом. 1, 2, 6, 10. Сегіз ом. Екі ом. Мен не істеймін бұл жерде? Шамдар осылай тізбекте салынғанда, оны біз кедергі ретінде қарастырамыз. Былай, бір, екі, үш.
4. Bak. Şimdi yazıp koyun onu. 9'um. 6'um. 8'um. 2'um. Ne isteyeyim? Bir için dayı köyünü çizbek diyeyim. Dayı köyünü çizbek diye alayım. Çalpı gelirsin tavuk olayım. Так, мына экеу қосылып кетеді. Мына екеу. Мына бізде R1 плюс R2. Мына R3 плюс R4. Мынаны R1-2 деп белгілейін. Мынаны R3-4 деп белгілейін. 9-ға 6-ны қоссақ, мына 15 болады. 8-ге 2-ні қоссақ, 10 болады. Одан бұл екеуін істейік, бұл екеуінің бір кедергі шығады бізде. Оны мен қалай табам? R1 2 көбейтілген параллель ғой 2 е. R3 4 бөлінген R1 2 қосылған R3 4. Ва, тең деп жазбай қояйын жарай. Ол жерден 10 15 көбейтілген 10 бөлінген 15 қосылған 10. Ол 6 ом шығады екен. 150 бөлінген 25 ол 6 ом шығады. Сонда бізде R жалпы қанша болды? R жалпы тең болады. 6 ом шықты. Қалай шығардық оны? Бірінші мына екеуін қосынсын, мына жерге әкеп қойсам, формула былай шығып тұр да. R1 қосылған R2 көбейтілген R3 қосылған R4. Бөлінген осылардың қосындысы. Тең болады 6 ом шықты. Так, маған не дейді? 4-ші шамның қуатын тап дейді. Есептің берілгенде P 4-ші шамның қуатын тап дейді. Яғни мына шамдағы қуатты табу керек. Мына шамдағы қуатты табу. Осы үшеуден өтетін тоқты тапсам болды. Тоқты қалай табам? Бізде мына жерде жалпы мынаның бойын өтіп тұрған тоқ қанша ампер деді? И 6 ампер деді. И тең 6 ампер. Қайтадан жазып қояйын. И тең 6. Енді осыны И-ді R-ға көбейтсем не шығады? Мына жердегі кернеу шығады, иә? Кернеуді қалай табам U-ды? U тең И көбейтілген R жалпы. Ол тең 6 көбейтілген 6 тең 36 вольт. Олай болса мен мына жерде тоқты 2-ге бөліп тастасам, мына жақтан жүріп жатқан тоқ И 1 дей салайын. Мына жаққа кетіп жатқан тоқты И 2 дейін. И 2 деген 3 пен 4-тің бойын өтіп жатыр. Мына жерден де өтіп жатыр тоқ. Мына жақтан да өтіп жатқан тоқ И 1 дейін. Мына жерде тоқ. И 1 жердегі тоқты мен И 2. Мына жалпы келіп жатқан тоқ бізде И. Мына жақтан шығып жатқан тоқ та сол И, иә? Олай болса мен мына ненің бойындағы тоқты тауып алсам болады. И 2-ні тапсам болады. И 2 неге тең? Ол тең U бөлінген R 3 4. Міне, мына жерде бізде жалпы кернеу неге тең? Жалпы кернеу U. Олай болса мынаның бойына өтіп жатқан тоқ бізде И 1, мынаның бойына өтіп жатқан тоқ И 2. Маған керегі И 2, өйткені мына екінші кедердің төртінші кедері мынау ғой бізде. И 2 деген мына жерде ғой, иә? Осы мына жерден өтіп жатқан тоқ бізде И 2. Осы И 2 белгілі болса мен нан бойында қуатты таба аламын. Сол үшін маған И 2 керек болып тұр қазір. Онда ол тең У дегеніміз 36 вольт. 36-ны бөліп тастаймын. R 3 4 деген менде қанша? 10. R 3 4 10. Тең болады 3.06 ампер шығады. Олай болса P 4 неге тең менде? P 4 деген ол бізде соның бойына өтіп жатқан тоқ И 2 соның квадратын көбейтсем болады R 4-ке. Мынаның бойына өтіп жатқан тоқты сон екі көбейтем. Ол тең 3.06-ның квадраты көбейтілген R4 деген бізде 2 ом. Тең 3.06-ның квадраты қанша шығады екен примерно? 14. Он екіде 96 екен көбейтеміз 2-ге. 25-те 92.
Ну, 26 жук күн. Жук күн 26 шығады екен. Жук күн 26 ватт деген шығады. Міне оны біз таптық. Номер 7-ші есеп. Электр шайнегінің екі орамасы бар. Оның бірін электр желісіне қосқанда су 15 минутта қайнайды дейді. Ал екіншісін қосқанда 30 минутта қайнайды дейді. Егер екі ораман желіге тізбекте екінші параллель қосса, су қанша минутта қайнайды? Яғни Т тізбектеп қосқанда қанша минутта қайнайды? T paralel қосқанда қанша минутта қайнайды? Бұны осы нәрселерді табу керек. Бізде жеке қосқан кезде бізде мынау бізде R бір кедергіні қоссақ, енді кернеу көзіне қосамыз ғой бізде U-ға қосамыз, иә? Онда ол кезде P бір неге тең болады? U квадрат бөлінген R бір. Біріншісінде. Иә? P қуат емес, мен бірақ бұл жерде куды жасаған дұрыс болады да, куды қолданған. Осын ток көзіне қоссақ, онда шайнектің ішінде шайнекке белгілі бір Q жылу мөлшері керек қой. Ол неге тең болады? U квадрат бөлінген R бір көбейтілген T бір. Біріншісін қосқанда. Тура солай екіншісін қосамын. Екіншісін қоссам, екіншісін қоссам, ерекшелігінде де бұл жерде менде. Уже R1 емес, R2 болады, иә? Айырмашылық сода ғана. R2-ні қосқанда ол U квадрат бөлінген R2 көбейтілген T2. Өшеден бізде T2 T1-ді жалпы тауып алсақ болады. Неге тең екен? Өшеден қарайтын болсақ, бізде T1 тең болады. T1 тең болады. А, T1 емес, R1 R2-ні тауып алайын. R1 тен U квадрат T1 бөлінген Q1. R2 тен U квадрат T2 бөлінген Q2. Міне біз 2 теңдеу тауып алдық. R-лардың мәнін анықтап алдық. Енді келесі. Бізде не істейміз енді? Бірінші тізбек дейік. Тізбек жалғайды. Тізбектеп жалғау. Бізде ол кезде былай болады. Ток көзі. Ток көзіне ток көзін былай ұзын алып жақ сала берсем де болады. Мынау R1 R2. Тізбектеп жалғадым. R1 R2. Жалпы кернеу бізде U болады. Осы кездегі Q неге тең болады енді? Соны табуымыз керек, иә? Уақыт табуымыз керек. Уақыт бізде жалпы мына формула ғой, Q тең болады U квадрат бөлінген R1 плюс R2 көбейтілген T тізбектес, тізбектей жалғау ғой бұл жерде. Q бәрібір сол бөлінетін бір су ғой, бір шайнектегі су. Сондықтан оған бәрі бөлінетін жылу мөлшері сол Q болады. Айырмашылық болмайды. Орнына келіп қояйық. Мында бізде не шығады? Егер мен R1 плюс R2-ні тапсам, R1 плюс R2 тең U квадрат көбейтілген T тізбектей бөлінген Q шығады. R1 R2-нің орнына мына шамаларды қояйын. Не шығады сонда бізде? Мына үстіне қарай шығарайын. Мынадан былай. Мына жаққа жазайын. Орын сыймай қалатын болып тұр қазір. R1 мен R2-нің орнына мына шамаларды әкеп қоямын. Не болады сонда менде? U квадрат T1 бөлінген Q1 Q2 емес, мында Q ғой екеуде. Так, екеуде Q бізде. Плюс U квадрат T2 бөлінген Q тең болады U квадрат T тізбектей бөлінген Q деген шығады. Бұл жерде қарасақ U квадрат Q-лардың бәрі қысқарып кетеді. Сол жерде T тізбектей не шығады? T тізбектей тең T1 плюс T2 ол тең
45 минутта кайнайт экен. Яны тизбекти жалгасак бизде чайнегибиз канча минутта кайнайт экен? 45 минутта кайнайт экен. Мына осы бизде тизбектей болгон. Энди параллель болгондо ши. Параллель болгондо. Paralel jalgau. Ya? Paralel jalgau degen bizde bulay bolat. Balday bolat, ya? R1 R2. Bu bizde U bolat. Onda Q paralel jalganda Q paralel. Тең болады. U квадрат бөлінген R paralel көбейтілген T paralel. Так, мына жаққа сыймай қалды енді. Демек, параллельді бөліп көшіріп алайыншы. Mesaj. Ne diyorsun oturabilirsin ne diyeceğim. Tak, Necide bizde ne oladı? Eğer paralellik ne gittin? Paralel bulay tapsak kalır. Eğer paralel bir bölüngen eğer bir kosulan bir bölüngen gerek. Bu yüzden bulay isteyeyim ya. Bu yüzden orunda koyayım kendi. Ne yüzden R paralel tapsam R paralel ne gittin bulat. U kvadrat T paralel bölüngen Q koya. Al bir bölüngen R paralel olsa bir bölüngen R paralel ol tem boladı. Q bölüngen U kvadrat T paralel olan. Ol tem, nejde bir bölüngen R1'den orda, mınan ters aynaldırıp koyam. Q bölüngen U kvadrat T1 kosulgan, Q bölüngen U kvadrat T2. Bu şeyden Q U kvadratların bar kıskarıp ketedi de ne çıkadı? Bir bölüngen T paralel тем 1 бөлінген t1 плюс 1 бөлінген t2. Немесе t параллел тем ортақ бөлімге келтіріп теріс айналдырып жіберсем сол бізде мынандай шығады. Яғни қарасақ формула бізде ана кедергілерді жалғағанда параллель жалғағанда қалай болса уақытты да сондай шығады екен. Шайнектің қайнау уақытысы да. Орнына қойсақ бұл жерде тең так біреу бізде 15 және 30 минут қоям, орнына қоямыз. 15 көбейтілген 30 бөлінген 15 қосылған 30 тең болады. 10 минут деген шығады. Мына жауабы ол кезде 10 минут болады. Параллель жалған. Мына осындай шама шығады. Жарайды, мен көшіріп алайын.
Так, енді мен бір басқа неден қарастырғым келіп тұр қазір. Мынау кеше біз қарастырғанбыз осы есептерден біраз не. Мына аяқ жағында бізде неге байланысты? Как раз. Соны жалғастырсам деп тұрмын да. Çıkamıyor. Vay be. Başka. Gel başka bir yerden karıştırayım. Ne yürü resepti araştırsın. Так, мынау задача 1, задача 2, задача 3 деген. Үлгергенше қарастырайық. Бізде кернеуі U тоқ көзінде 2R және 3R деген екі кедергі жалғанған екен. Әрқайсында бөлінетін қуатты тап дейді. Әрқайсында қуат P1 және P2 тең белгісіз. Екі кедергі бір-біріне тізбектей жалғанған. Мынаның кедергісі 2R. Былай істей салайын мен. R1, R2 дей салайыншы мына жерде. R1 тең, R2 тең деп ала салайын. Так. R1 тең 2R болсын. R2 тең 3R деп алай. Жалпы жағдаймен қарастырайын да. Қажет болса қоя саламыз, е. Мынау R1, мынау бізде R2. Екеуін басындағы кернеуі U. Енді жеке-жеке несін табу үшін әрине бұның бойында біз тоқты табуымыз керек. Екеуін бойына өтетін тоқ I. I неге тең болады? U бөлінген R1 плюс R2. Бұл жерден біріншінің қуатын тапқым келсе P1. Ол тең жеңілі I квадрат R1-мен тапқан. Өйткені екеуінің бойында, мынаның бойында тоқ белгілі, кернеуін табу қазір қосымша мына жерден кернеуін табу керек. Жеке U1-ді, U2-ні табу керек. Өйткені мен тоқ белгілі мына формуланы қолдана салсам болады. Онда не болады бізде? U квадрат R1 бөлінген R1 плюс R2. Міне, біз біріншісінің қуатын анықтадық.
Olduğum boladı. Tak. U kvadrat koyulgen 2R bölüngen 5R. 4 mi onların? 4. Aa, 2R degen Tak, bu yerde bir nese kate ketip kaldı. Nan kvadratı bu bizde. Nan kvadratı bu. Sonra bu yerde 25R kvadratı bu. Sonra 0,4 olmaydı onda bizde. 0,8 болады, ya. 0 bütün 0,8 değil mi? 0,08 болады. U kvadrat bölünün. Екіншісінікін тапқым келсе, тура сол сияқты болған. P2 тең I kvadrat көбейілген R2. Ол тең U kvadrat R2 бөлінген R1 plus R2'nin kvadrat. Sandık mayanı koya salam. U kvadrat bölüngen 3R bölüngen 25R kvadrat. 4/12 U kvadrat bölüngen R. Так, келесі есеп. Номер 2. Номер 2 есеп. Так, школьник Вася су қыздырады дейді. Тұрақты ток көзіне, тұрақты ток көзіне қосылған источник постоянного тока дейді. Ток тұрақты. Васяда 2 не бар дейді. А, бұл есепті біз жаңа қарастырдық тура. Ана біз 7-ші есеп екен ғой. Соған ұқсас екен, иә. Мен мына задача 3 дегенді қарастырайын. 3-ші есепті. Электр тізбегі 3 кедергіден тұрады екен. R1, R2. Және оларға тізбекте R3 кедергіден тұрады екен. R1 кедергіде бөлінетін қуат 20 ватт болса дейді, R2 мен R3-тегі қуат қанша дейді. Осы есепті шығарайық, сонымен бітірейік, иә. R1 80 ом дейді. R2 40 ом екен. R3 20 ом екен, иә. Бірінші кедергідегі бөлінетін қуат берілген 20 ватт екен. Onda R2 мен R3-те бөлінетін қуатты тап дейді. Оны P2 және P3 деп қояйын. Так, бізде R1 мен R2 бірінші параллель жалғанған екен да. Оған R3 кедергі тізбектей жалғанған. Бізде P1 берілген. Нан бойында бөлінетін қуат P1 берілген. Олай болса P1 берілген болса, біз осы жерде кернеу тауып алсақ болады. Өтіп жатқан ток мында I1 дейін, мында I2 болсын, мында I болсын. Так, бізде кернеу бізде U AB деп қояйын. Дегенде A нүктесі, B нүктесі, С нүктесі. U abı tapsak çektirdi biz deneyiz. Tak, o şeyden birinci P1 tem boladım lan de formuna. I1 R1 I kvadrat R1. Tak, P1 o sağın tem. O şeyden ben I1'de tau olayım. I1 tem boladı tuburasında P1 bölüngen R1 şart. Так. Екінші. Бізде U абы неге тең? U абы деген біріншіден ол I1 көбейтілген R1-ға тең, иә?
Экинчиден ол мына экөө параллель тургандыктан 2 көбү деген R2'ге тең. Бул жерде мен E2-ні тауып алсам болот. E2 тең болады. E2 E1 R1 бөлінген R2 болады. Орнына келіп қоямын, E1-дің орнына мына шаманы қоямын, сонда не болады? Бұл астында B1 бөлінген R1 көбейтілген R1 бөлінген R2. Немесе былай жазсам да болады ол. Түбір астындағы P1 R1 бөлінген R2. P1 R1 бөлінген E2-ні тауып алдық. E2-ні тауып алсақ, онда P2-ні тауып аламыз. P2 неге тең бізде? E2-нің квадраты көбейтілген R2. Осыны әкеп қоятын болсақ, да R2-іміз тең. P1 көбейтілген R1 бөлінген R2-нің квадраты көбейтілген R2. Ол тең болады. Одан шығады бізде P2 тең болады екен. R1 бөлінген R2 көбейтілген P1. Міне біз P2-нің қуатын тауып алдық. Формула бойынша. Негізі мен мына бит формуламен қоламай ақ бірден сандық мәндерін қойып шығара салсам да болар еді. Негізі болады. Бірақ әдейі мен сол өз берілген параметрлер бойынша шығарып алдым да. 80-ді 40-қа бөлсек 2, 2-ні 20-ға бөлсек мына 40 ватт шығады екен. 40 ватт. Енді P3-ті тауып үшін мен E-ді тапқаным жақсы болады. E бізде ол неге тең? E1 қосылған E2-ге тең. Орнына қоятын болсақ, E1 мен E2-нің мәні. Мен жерде мен E1-дің мәні тұр мына. Мына менде E2-нің мәні тұр. Яғни орнына қояйын, сонда не шығады? Түбір астында P1 R1 қосылған түбір астында R2 үстінде P1 R1. Онда бізде E-ді таптық. E дегеніміз E мынаның бойына өтіп жатқан ток қой, иә? Онда оның қуаты P3. Неге тең? E квадрат көбейтілген R3. Орнына қоя саламыз. P3 значит тең болады. Түбір астындағы P1 бөлінген R1 қосылған P1 R1 бөлінген R2. Осының квадратын көбейтем R3-ке. Міне формула бойынша осындай шығады бізде. Формула бойынша осындай шығады. Орнына қоя салайық. Тең болады. Так. P1 деген 20, 20-ны R1. 80-ге өлшек 4-тен 1, 2-ден 1 шығады. Жақшаның ішінде мына 2-ден 1 шығады, қосылған. 20 мен 80-ді көбейтсем, 20 мен 80-ді. 16, 40 шығады, 40 бөлінген. 52 дегеніміз бізде 40. Көбейтілген R3 дегеніміз бізде 20. Мына бізде 1,5 шығады, 1,5 20-ға көбейтсек, 30 ватт деген шығады. Міне осындай шама шығады екен бізде. Жарайды, онда осымен бізде сабақ аяқталды, балалар. Сау болыңдар.